Әуе көлігі ең қауіпсіз көлік түрлерінің бірі деп саналса да, жыл сайын түрлі елдерде әуе апаттары орын алады. Алайда ұшақтардың өте сирек апатқа ұшырауына қарамастан, бұл оқиғалар әрдайым көпшіліктің назарын өзіне аударады. Бүгінгі видеода біз әлемдегі болған соңғы әуе апаттары туралы айтатын боламыз. Қызық па? Ендеше бірге көрейік. 25 желтоқсан сәрсенбі күні сағат 11:20 шамасында Ақтау қаласының маңында қайғылы оқиға болды. Баку қаласының Грозный қаласына бет алған әзербайжандық Az Airlines әуе компаниясының Embraer 190 жолаушылық ұшағы әуежайға жетпей құлап өртке оранды. Ұшақ бортында 62 адам, 5 экипаж мүшесі болған. Оқиға орнына алдымен жеткен куә болған жергілікті тұрғындар тірі қалған жолаушыларды ұшақ қирандысынан шығару жұмысын дереу бастап кетті. Олар арнайы орган қызметкерлері келгенше 15 адамды ұшақтан шығарып үлгерді. Артынша жеткен төтенше жағдай жедел жәрдем қызметкерлері шұғыл іске кірісіп кетті. Муанда, Сеулден 288 шақырым жерде ұшақ апатынан 2 адамды қоспағанда борттағы барлық адам көз жұмды. Бортта Бангкоктың 181 жолаушысы болған Jeju Air әуе компаниясы ұшақты таңғы сағат 9-дан 7 кеткенде Муан халықаралық әуежайына қонуға тырысып, ұшу-қону жолағынан шығып кетіп, қоршауға соқтығысқан. Әуелі кем дегенде 28 адам опат болып, тағы бірнеше адам жарақат алғаны хабарланған еді. Кейін жолаушылар борттағы адамдардың көбі дерлік аман қалғаны белгілі болды. Әуежай билігі ұшақ апат болған кезде шассидің дұрыс істемеуіне байланысты пилот апаттық жағдайға қонуға тырысқанын хабарлайды. Бірақ ол әрекет сәтсіз аяқталды. Қоршауға соғылған ұшақ жарылып өртеніп кеткен. Куәгерлер ұшақтың шассиі мысалы дөңгелегі дұрыс шықпай қалғанын көргенін айтады. Апатқа жайсыз ауа райымен немесе құстардың соқтығысуы себеп болуы мүмкін. Бразилиядағы Cessna Aircraft Business Jet ұшағы Убатуба қаласындағы Гастон Мадейра әуежайындағы ұшу-қону жолағынан шегінен шығып кеткен. Ұшақ қалалық жағажайға дейін жетіп, жергілікті скейт-парктың жанында жарылған. Бортта 5 адам болған. Әуе кемесінің ұшқышы қаза тапты. Ал қалған жолаушылар жергілікті тұрғындар құтқарып үлгерді. Зардап шеккендердің арасында балалар да бар. Куәгерлер оларды ұшақ бөліктерінің астынан шығарып алды. Апат салдарынан жараланғандардың арасында жағажайда демалушылар да бар. Канадада Халифакс әуежайында Сент-Джонстан келе жатқан ұшақ қонып жатқанда қиындыққа тап болып, ұшу жолағына сырғанап, бір бөлігі өртеніп кетті. Ұшақ ішінен түсірілген оқиға болған сәттің бейнежазбасы әлеуметтік желіге тарады. Жолаушылардың бірінің айтуынша, ұшақтың дөңгелектерінің бірі қону кезінде дұрыс істемеген. Ұшақ солға қарай 20 градусқа қисайып, осы сәтте қанат жолмен сырғанап, сөйтіп ұшақтың сол жағынан өрт шығып, терезелерден түтін кірген. Әуежай таратқан мәлімдеме бұл оқиғаны Air Canada компаниясының 2259 рейсінде болғаны, оны PAL Airlines компаниясы орындағаны айтылған. Оқиға жергілікті уақытпен шамамен кешкі сағат 21:30-да болған. Ұшақтың барлық жолаушылары аман-есен эвакуацияланды. Алдын ала мәлімет бойынша ұшақта 80 жолаушы болған. Әуежай мәліметінше ұшақ қонған ұшу жолағының бірі қайта ашылған.